бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум. Уа алейкум салам. Өзіңізді таныстырып кетсеңіз. Менің атым Мырзабай Қалмұрат Бишесіұлымын. Тараз қаласында тұрамын. Енді сіз Мырзеке Тараз қаласынан келіп тұрсыз. Мен айтатыным бар деп маған хабарластыңыз, сондықтан мен дегенді сізді қарсы алып ішіндегіңізді ақтаруға көмектесем бе деген ойым бар. Рахмет. Енді деген но негізі бұл не жұмыс, қандай тақырып, соны айтып кетсең. Мынау астрология деп көрсетейін ба? Мынау аспандағы 12 жұлдыз. Мен оны видеоны бірақ қойып қоямын. Біздің ата-бабамыз мынау 12 жұлдызды таңбамен белгілеп кеткен. 12 таңбаменен. Былай айтқанда бұл аспанда тұрған сағат түсіндіру үшін, елге түсіндіру үшін. Осыдар айтады, машина времени бар ма, жоқ па, білмейміз дейді ғой. Мынау сол, мынау нәрсе, бұл осы шақты, өткен шақты, келер шақты бәрін көрсетіп тұрна, таңбалар. Не болатынын, не нететін, астрологияда мұны әлі ешкім зерттеген жоқ, бұл құпия нәрсе. Мен маған осыны зерттеуге, маған себепкер болдым мен осыны қазір. Бұл арқылы дүниедегі жұмбақтың сөзін, мағынасын түсінуге болады. Кез келген жұмбақ сөздің. Және мыналардың белгіленген әр эраның өзі белгілеп қойған мынандай нелерменен. Жануардың нелерменен, мына козерог, стрелец деп гороскоп 12. 12 как 12 сағат сияқты ғой, сағаттың тілі минут сияқты. Енді осының астына біз тағы да 12 бар, бізде мынау жердегі жыл санағы бар, 12. 12 жыл санақты осының астына келіп қойсақ, мына тышқанды мына суғиғыштың астына, сол кездері мынау сөйлейді. Тарих сөйлейді. Қазақтың тарихы сөйлейді. Былай қарап тұрсаң. Қазақтың тарихы былайына қарап тұрсаң. Мына адамзаттың тарихы ма, қазақтың тарихы ма? Қазақ ұлтының тарихы, қазақтың тарихы, Қазақстанның тарихы болма. Былай қарасаң енді бүкіл адамзаттың тарихы десең де болады. Қазақ несі жердің кіндігі дейді ғой, қазақтың жасап отырған жері. Біз орталықта жасап отырмыз. Сол себептен мынаның енді айта берсек, бұл сөз көп, бітпейтін сөз бұл бірақ. Біз қазір мына жерде балықтар эрасынан алдау эрасы дейді, балықтар эрасын. Астрологтар солай шешті. Қазір біз мына тазару, водолей, су құйғыштың эрасына өттік. Бұларды бүйтіп айтудың себебі сумен белгілеп қойыпты да, тазару эрасы деп айтып отырмын ғой мен қазір. Сумен белгілеп қойыпты. Су деген енді тазаруды білдіреді ғой, адамды жуынуды білдіреді ғой. А балықтар эрасы өткен эрамыз, мынау балық болғаннан кейін оны алдау эрасы деп қазір астрологтар шешті. Адамдар бірін бірі алдап өмір сүріп жатыр. Бұның астына мына доңыз келіп түседі да. Доңыздың түскені адамдар доңыз сияқты не болса соны жеп жасайды дегенді білдіреді енді. Доңыз деңгейде жүріп қой. Доңыз деңгейдеміз енді. Доңыз сияқты не болса соны жеп жатырмыз ғой қазақ. Өсімдікті де, құрт құмырсқаны да бәрін жеп жатырмыз. Одан кейін енді тазару эрасының астына тышқан түседі. Бұл эра тазару эрасы болғандықтан бұл қазір ақыретке келіп қалдық. Заманның ақыры деп жатырмыз. Бұны біз ақырет деп, заманның ақыры деп түсінеміз, ары қарата оны ешкім түсіндіре алмайды. Бәрі жұмбақ түрінде тұр. Сөздің бәрі жұмбақ. Кішкене былай қарап отырсаң өткен деген. Сөздің бәрі жұмбақ та. Сол себептен мына тышқан түскені, мен бұны жұмбағын шештім. Адамдар тышқан сияқты інге кіріп жасайды. Бұны енді айта берсем, бұл кезде бір жерде сөз таусылмайды. Мен әрқайсысында тоқтап кетейін. Одан кейін мынау тазару эрасынан кейін козерог, козерогпен белгілеп қойыпты, тау ешкі жұлдызды. Оның астына сиыр түседі. Тау ешкі деген мынау ұлтшылдық эрасын белгілеу үшін козерог деген ол таудың үстінде жалғыз өзі жасайтын не ғой енді? Аң ғой. Сонымен белгілеген ұлтшылдық эрасын. Оның астына сиыр түседі. Сиыр деген сол кездері адамдар сиыр сияқты жайылып өмір сүреді. Жер бетіне жайыла бастайды адамдар. Бұны сразу түсіндірмей қоямын, ол көп сөз болып кетеді. Жайылады. Одан кейін стрелец түседі, батырлар эрасы бастайды. Батырлар адамның өзінің бойында бар ғой, өзі адам как бала болып туылғаннан уже адамның бойында сондай нелер пайда бола бастайды. Бірінші ұлтшылдық пайда болады. Ұлттарға қарап әртүрлі болады ғой, мысалы адам мысалы басқа ұлтты көреді деген сияқты, басқа ұлт балада басқа ұлтты көреді, мынау қызық болады оған, өзінің ұлтын жаңағы ұлтшылдық деген соны білдіреді, анау қызық көріп қарайды ғой мысалы орыстарды, басқаларды көрсең.
Одан кейін адамның несінде жаңа батырлық басталады уже. Мектепке оқуға барғанда уже бала шыңданып жарысады ғой жаңағы, күшті болғысы келеді ғой жаңағыдай бір-бірінен. Сөйтіп-сөйтіп кете береді де, Алла Тағала өзі жұлдыздардың бәрін біріне-біріне тәуелді қылып, бір негізіне бір жалғап қойғанда, адам соны мына күрікте өсіп айналып жүре беретін қылып. Яғни біздің тарихымыз айнала береді ме? Тарихымыз айнала береді, значит. Айналып келе береді. Есін осының бәрі сонда дәлелденеді, бұл жерде дәлелденбейтін нәрсе жоқ. Адамдар бұны бәрін дәлелдеп қойған, бірақ түсінбейді адамдар. Гороскоптар енді. Гороскоп арқылы, жұлдыздар арқылы. Жұлдыздар арқылы да, Құранда да, Библияда да бәрі нетілген де. Бірақ адамдар осы сөздерге түсіне алмайды. Өйткені мына эралардың әрқайсының өзінің заңы бар, законы бар. Әрқайсының өзінің қасиеті бар мына жұлдызда. Біздер адамдар жұлдызбыз ғой әрқайсымыз, әр жұлдыздың адамымыз мысалы. Сен анаңның құрсағынан түскен кездері, сол кезде қай жұлдыздың нұры жанып тұр, сол жұлдыздың нұрын қабылдайсың. Жалғанасың соған. Соған жалғанып қоясың, осы болса. Басқа жұлдыздар саған кері әсерлерін береді. Түсіндің бе? Астрологияда. Сөйтіп кете беретін Скорпионнан кейін мынау уже қандар эрасы келеді уже. Өйткені адамдарға керек болады, батырлардан кейін қандық эра керек болады уже. Ол қай уақытта келеді? Мысалға да мынау күріктен кетіп бара жатқан кездері. Уже хандар эрасы келеді да, уже мынау 21 ғасырда біз енді қазіргі түсініктеме бойынша 21 ғасырда бір айналып келіп тұрмыз ғой біз. Түсіндің бе? Біз қай эрада қазір өмір сүріп жатырмыз? Қазір біз мына Водолейдің эрасына өтіп жатырмыз, тазару эрасына өтіп жатырмыз. Астрологтар, бірінші рет естіп тұрған жоқпын. Мына имандыққа бет бұрып жатырғанымыз. Біраз адамдан естідім, қазір біздер тазарып жатқанымыз. Тазару эрасына өтіп жатырмыз, өйткені деген, біраз адам. Адам мынау ол үшін сену керек, мына болып жатқан нәрселерге. Болып отырған нәрселер жайден жай болып отырған жоқ. Сол жаңағы тазаруға бізге әсерін, оятуға, рухани оятуға бір әсерін береді. Рухани жаңғыру деп отырғанда сол жаңағы рухани жаңару деп отырмыз ғой. Ол да мәңгілік ел деп отырғанда ол да бәрі осының ішіне кіреді. Өйткені бекерден бекер сөз айтылып отырған жоқ. Әр сөздің мағынасы тереңде жатыр ғой, өйткені түсіндің бе? Оны біліп айтты ма, біліп айтқан жоқ қой, бірақ тектен-тек айтылған жоқ. Тектен-тек айтылған жоқ. Өйткені қазір астрологтар бар, көріпкелдер бар, бәрін болашақтың бәрін айтып отыр ол. Оған сенетіндер де бар, сенбейтіндер бар. Яғни біз тазарып болғаннан кейін Құдай қаласа ақыретке өтеміз бе, не болады сонда? Енді ақырет туралы айтып отырсыз ғой сіз. Мына жерде тазару эрасы. Сен ақырет туралы айту үшін біз мына дүниеде болып жатқан нәрселерге сену керек, біз қазір болып жатқан нәрсеге. Өйткені мынау ақыретті адамдар уже өтіп кеткен, мына күрікті қанша рет айналып кеткен адамдар. Талай ақырет өтті. Талай өтті. Бірақ бәрін біз ақырет дегенде ойлаймыз ғой, бір күн деген жаңағы бәріміз жинап бір күн ақыретте оятады, соны ақыретке барамыз деп. Жоқ, ол ақыреттің түр-түрі болады адамдардың түсінігі. Бір адамның басына түскен ақырет болады. Бүкіл адамзаттың бойына түсетін ақырет болады. Қазір біз адамзат өзгерткен дейтін кезге келіп тұрмыз. Қазір енді түрлі-түрлі сөздер шығып жатыр, қазір қарасаң адамдардың көбісі дүниеден кетіп қалады екен деп, аз бөлігі қалады екен деген ондайлар көп қой қазір мысалға. Енді деген біздер жаңа тазару эрасынан өтіп жатырмыз, ары қарай қалай болады екен? Тазару эрасында ақырет деген бір жыл болады өзі. Менің түсінігім бойынша, мына зерттеу бойынша. Сонда адамдар тышқан сияқты інге кіріп жасайды дейді. Тышқан сияқты інге кіріп жасайды дегені, енді адамдарына жердің бетін емес, жердің астына түсіп кетеді. Өйткені бірдеңеден қорқады уже. Қорқыныш болады бір. Тышқан эрасында. Тышқан жылы ма? Тышқан жылы емес, мына эраны белгілеп қойған ғой, мынау қазір осылай келіп түскен кездері мына история сөйлейді да, түсіндің бе? Қазір біз доңыздар жылымыз, доңыз жыл емес пе қазір? Доңыз жыл ғой қазір. Біз ендігі жыл тышқан жылына өтеміз. Өйтіп-өйтіп кете береді ол. Бұл жылда айналып тұра береді. Жыл санағын айналып тұр ғой бұл. Ал мынау ғасырларды айналып тұр ана үстіндегі. Ғасыр болғанда 21 ғасырда мынау 12. Осыны бір жерден естідім негізі. Кішкене мүшелі жас болады дейді, сосын үлкен мүшелі жас болады дейді. Соны айтып тұрсыз ғой сіз. Жоқ, мен мына нені айтып отырмын, ол жағына түсінбей қалдық екеуміз бір бірімізді. Енді қазір қарасаңыз ақыретте Құранда, мысалға Құранда, Библияда қарасаңыз, ақыретте аспаннан от шашырайды дейді. Аспанда жалғыз от бар шашырайтын. Адам түсіну керек қой, оны ойлаған адам ғана ойлайды, оны ойламаған адам ойламайды мысалға да. Мынау аспанда от шашырайды дейді, аспанда біз найзағайды көреміз ғой, шашырайтын от, жалғыз найзағай бар ғой бізде. Найзағайдың оның ұлысы бар, ең несі ол бізге көрінбейді, ол шар сияқты, домалақ.
сол жарылған кезде бізге найзағай болып көрініп, от жасырайды жерге қарай. Оны құпия ұстайды адамдар, айтпайды ол туралы. Түсіндің ба? Аспанға шығатын біздің ана космонавтарымыз, летчиктеріміз бар ғой. Олар көргенде оны айтпайды, көрдім деп айтуға. Айтса оны жұмыстан шығарып жібереді, сондай несі бар ол. Оны қазір бізде айтып отыр интернеттен қарасаңыз. Түсіндің ба? Оны айтса адам мына құп кеткен адам деп айтады да. Түсіндің ба? Оны жұмыстан шығарып жібереді да. Ол өткені бұны зерттеу керек, бұны ғалымдар зерттей алмайды. Құпиялы. Құпия болып тұр. Соны бірақ бұны адамдар енді біздің алдымызда өтіп кеткен адамдар бәрін зерттеп қойған ғой, және дәлелдеп кеткен ғой. Түсіндің ба? Сонда мына дәлел дегенде адамдар, мына ахиреттен өтетін адамдар, жаңа өмірге өтетін адамдар мынау тастар менен еткен. Мына 21 ғасырдан мына жаққа жету үшін тас пенен белгілейтін болғанда, тас нәрселермен сурет соғып тасқа жаңағыдай. Болмаса жаңағыдай пирамидаларды соғып, ананы адамдар тиіспеу керек болған. Керек қылмау керек адамдар. Болмаса мына тарих бойынша дүниеде барлық нәрсені жойып отыратын адамдар бар. Өзі келген уақыттар мына болды ғой. Жойып отыратын. Социализмде тарихты жойып отыратын. Тарихты да жойып жібереді. Бұрып жібереді. Бұрып жіберетін кездер болатын, алдау ерасы деген, алдайтын кез, алдау өмір сүретін кез. Қазақтың тарихын қазір айналдырып жүрген ғой, бұрып жіберген ғой қазір. Өзі қазір біліп отыр қазақ, бірақ оны аша алмай отыр. Сондай жағдайдамыз біз қазір. Өйткені оған ешкімге ренжіп, ешкімге өкінуге болмайды. Өйткені бұл заңдылықта жұмыс істеп тұр да, мынау заңдылық. Мына заңдылық негізі дүниеде адамның киімі менен бойы ғана өзгереді дегенді білдіреді. Басқа еш нәрсе өзгермейді. Киім? Киімі. Өйткені мынау жаңа өмір басталған кезде адамдар киінеді үстіне. Ұятты біледі, ананы біледі, мынаны біледі. Адам сияқты киінеді. Иә, шешінеді. Одан кейін бара-бара мына жаққа жақындаған кездер, аяғына келген уақыттар бәрі шешіне бастайды. Шешініп өмір сүреді. Қазір шешініп жүрген жоқ қой ғой. Қазір шешініп жүр ғой, қазір адамдардың бәрі шешініп жүр ғой. Сонда отырмын ғой. Сосын жаңағы бойы дегені, мына жерде адамдардың денсаулығы мықты болады. Өйткені табиғаттың нәрсесімен өмір сүреді. Адамдар өзі үшін, отбасы үшін өмір сүреді. Мынандай мемлекет не деген ұшы болмай кетеді ұшы ары қарай. Түсіндің ба? Бұл жердің құпиясы. Казируп, мына ұлтшылдық ерасы келеді. Бұл ұлтшылдық ерасы туралы, мысалы, Ванга Көріпкелдің айтып кеткен сөзі бар. Ванга айтқан, «Састепи люди идут Европу» деген. Ұлттар бөліне бастайды ұшы, қазақ жеріндегі ұлттар еліне қайта бастайды. Ұлтшылдық ерасы болады. Өйткені Казируп жұлдызындағы адамдар соны, бұл жердің құпияның астрологияның несі, мына эраны сол жұлдыздың адамдары қойып отырады. Алла тағала әр жұлдызға алма кезек беріп отырады. Өз эрасында. Әр жұлдыздың адамының өзінің жаңағыдай несі бар. Мінез құлқы бар, беретін. Әрине. Сенің ба? Туылған сенің неге байланысты? Жұлдызыңа байланысты. Сол сияқты мінеді Козерог келеді, сол жаңағы Ванганың айтқан сөзі сол, адамдар ұлтшылдық эрасы болып, ұлттар еліне қайтады, әр ұлт өз еліне қайтады. Сөйтеді де бұл жерде тіл де өзгереді. Сенің ба? Енді жоқ қой мінеді, орыстар басқалар жоқ болғаннан кейін қазақ өз тілінде сөйлеген кездері, мысалға біз орыс деп сөйлейміз ба? Сол жылдары айтылған сөздер міне. Орыс деп сөйлейміз, рус деп сөйлемейміз уже. Рус деп сөйлеу үшін біздің арамызда рус болу керек. Біз уже орыстың тілін білмей қаламыз уже, астамда қазақ уже. Сол себептен орыс деп сөйлеген сияқты, солай сөйленіп кетеді мына жерде, тіл өзгереді. Тіл өзгергеннен кейін көп нәрсе бұл жерде түсініксіз болып қалады адамдарға. Қазіргі мына жасап отырған адамдарға түсініксіз болады көп нәрсе. Өйткені қазақты сақ дейді ғой мысалға. Қон дейді қазақ. А қазақ болса басқа ұлттарды орыс деген, сарт деген. Түсіндің ба? Қазір біз ұлттарды өз несімен айтып жатырмыз, өйткені араласып өмір сүргеннен кейін. Дамығаннан кейін. Сөйтіп мына кете береді жаңағы стерилистер, нелер, мынаның бәрі, мына қарап тұрсаң, мына қазақтың өмірі, тарихы шығып тұр да былай қарап тұрғанда. Мына жерде арыстанға келеді, мына жерде мысалы қазақтың несі белгісі бар еще. Қазақ өзі белгіленеді неменен? Мына таңба менен белгіленеді қазақтың несі. Қазір біз барыспен белгілеп қойыппыз қазір біз немізді. Осы барыспенен кетеміз біз. Мынау арыстан ерасында қазақта үлкен өзгеріс болады. Шыңғысханның шығатын кезі ғой. Күштілердің ерасы шығатын кезі. Ол мына арыстан ерасында мынау енді мына 11-ші 12-ші ғасырлар болған, мына орта ғасырда. Орта ғасырда Шыңғысхан шығады да, мына арыстан сол кездері біз қазақ арыстанға айналамыз.
Шыңғыс ханның кезінде жаулайды ғой, мына жақта да, мына жақта да ұрпағы. Келе ме қайтып айналды? Қайтып келеді соның бәрі. Соның бәрі қайтып келетін болғаннан кейін, мына жерде бір қызық нәрсе бар. Мына жерде бір адамның өмірі дүниеде бір адамның өмірі жазылған. Құранда, Библияда, тарихта бір адамның деді отық қойған. Бір адамның өмірі жазылған, өмір баяны жазылған. Оның төрт түсі қандай болады, көзі қандай болады, мұрны қандай болады. Оттыды бәрі жазылған оны. Бірақ олардың бәрі жұмбақ болып тұр, адамдар оны түсінбейді. Оны түсіну үшін сен мынаған сену керексің. Үшті дүниеде барлық нәрсе қайталанады. Дүниеде ештеңе өзгермейді. Соған сенген адам ғана сол жұмбақтарды сөзге түсіне алар. Болмаса түсіне алмайсың. Болмаса сен мына жерде тұрған Мұхаммед пайғамбарды түсінбейсің. Мұхаммед пайғамбарды түсіну үшін сен ана Нұқ пайғамбарға бару керексің. Нұқ пайғамбар не айтқан? Түсіндің ба? Нұқ пайғамбар артында. Не қалдырған ол? Нұқ пайғамбар не айтқан? Ілім қалдырған. Нұқ пайғамбар мына жерде айтқан сөзі бар. Мысалға бізде қазір тарихшылар да біледі ғой. Қазір мына қазақтан кейін барып, мысалға мұсылмандық жаңағы арабтың несі түскен. Арабтарға түскен. Қазақтан алған деген сияқты айтып отыр ғой. Тілді. Дінді. Дінді. Дін бірінші қазақта болған. Тәңір діні болған. Тәңір діні деп айтқан ғой. Қазақтан бастау алып, ар жағы арабтарға неткен, сол кездері мысалға Мұхаммед пайғамбардың бір несін айтып кетейін мына жерде. Мәтеңіз, дін жағынан. Өзіңіз ішіндегі бәрін ақтарып кеттіңіз. Мұхаммед пайғамбардың жерде мына нелердің айта алмайтын, түсіндіріп бере алмайтын сөздері бар. Мұхаммед пайғамбар айтқан ғой. Менің үмбетім ақыретке дейін жалғасады деген. Түсіндің ба? Оны қазіргі діннің адамдары ойлайды, қазіргі адамдар ойлайды. Біз ақыретте өлеміз. Значит, Мұхаммед соңғы пайғамбар деп айтады. Мұхаммедтің өзі айтқан жоқ, мен соңғы пайғамбармын деп. Түсіндің ба? Ол айтқан, менің үмбетім ақыретке дейін жалғасады деген. Менің мәзхабым 73-ке бөлінеді, 72-сі тозаққа барады деп, менің мәзхабым жұмаққа барады деген. Бұл сөзді неге айтып отыр Мұхаммед? Бұл сөздің жауабын шешуі білу үшін сен мына Нұққа қарай айту керексің. Басынан. Нұққа, Нұқтың посланиесі бар. Нұқта пайғамбар ғой өйткені. Әрине. Пайғамбар алдындағы пайғамбарға қарап отырып, соның несімен өмір сүреді. Соның айтқандарын қайталап, соны қайттан тазартып, керек болса соны жаңағыдай лайық қылып адамдарға сол заман болған кездері жаңартып кетеді әйтеуір. Сол Нұқ пайғамбардың сөзі бар. Ақыретте алдыңғылар шығады, оларды кейінгілер түсінбейді деген. Және бір сөзі бар, ақыретте Меғди шығады деген. Меғди пайғамбардың лақап аты деген. Қазақтар оны мәді дейді. Осы сөзге Мұхаммед жауап беріп отыр ғой. Түсіндің ба? Мен үмбетім ақыретке дейін жалғасады деп отыр. Өйткені ақыретте Меғди шықса, пайғамбар үмбет ауысады. Түсіндің ба? Сол себептен Мұхаммед пайғамбар айтты, мен үмбетім ақыретке дейін жалғасады деп отыр. Менің мәзхабым 73-ке бөлінеді, 72-сі тозаққа барады дейді, менің мәзхабым жұмаққа барады дейді. Ақыретте Меғди шыққан кездер, қазір Меғдиді бүкіл адам күтіп отыр. Меғди шыққан кездері Меғди өзінің мәзхабымен келеді. Түсіндің? Меғдидің өзінің жаңағы дін өзгереді ғой, яғни дін жаңарады ғой. Бұрынғы ана Мұхаммедтің істеген діні қайтадан сол жаңарады сол. Жаңарады. Мұхаммедтің мәзхабы. Өшіп кетпейді, бірақ жаңарады. Мұхаммедтің мәзхабы қайтадан жаңарады ол, өйткені Мұхаммедтің мәзхабы Мұхаммед өлгеннен кейін өшіп қалды ғой. Жоқ, қазір Мұхаммедтің мәзхабы жоқ. 73-ке бөлініп кетті. Түсіндің ба? Мұхаммед өлгеннен кейін Мұхаммедтің мәзхабы өшіп қалады, өйткені Мұхаммед мына батырлар эрасында келеді дүниеге. Батырлар эрасынан кейін қандар эрасы келіп тұр, уже дінді бөліп тастайды. Дін өзінше бөлік нетіп кетеді. Өйткені қан дінменен басқарылмайды ғой. Пайғамбар ғана басқарылар дінді, елді, халықты. Мұхаммедтің мәзхабы деген, Мұхаммедтің мәзхабында дін, мемлекет, халық бірігіп жасайды. Ал Мұхаммед өлгеннен кейін эра ауысып бара тұр, уже аспанда жұлдыздар ауысып бара тұр, адамдардың да несі уже кезек-кезек беріліп жатыр адамдарға. Қандар деген мынау эра келгеннен кейін қандар уже Мұхаммед сияқты істей алмайды ғой олар енді. Сол себептен пайғамбар емес. Пайғамбар емес. Сол себептен олар нені дінді бөлек қой, қазір бөлек қой дініміз біздің. Мемлекеттен бөлек. Мемлекеттен бөлек өмір сүреді. Мемлекеттен бөлек өмір сүргеннен кейін мына эралар ауысып тұрғаннан кейін сөздер ауысып жатыр, уже адамдар ұмытады бәрін, түсіне алмай қалады. Мысалға сөздерді, Мұхаммедтің айтқан сөздерін түсіне алмай қалады. Басқаша түсініп кетеді енді былай қарағанда. Өйткені жалғас жоқ қой, жалғасып тұрған жоқ қой, Нұқпен жалғас жаланбай қалды ғой. Нұқты қазір арабтардың қолында болса, Нұқтың нелері, оны айтылмайды ол сөздер.
ол сөзді түсіндіріп бере алмайды қазіргі адамдар. Өйткені оны түсінбейді, жаңағыдай болып түсінеді. Ақыретте бәріміз өлеміз, значит, Мұхаммед соңғы пайғамбар дейді. Мұхаммедтің өзі ол сөзді айтқан жоқ өйткені. Мұхаммедтің айтып отырғаны жаңағы нұқтың айтқан посланиесіне жауап беріп отыр ол. Адамдарға, біздерге, қазір ақыретте өмір сүріп отырған біздерге жауап беріп отыр. Біз енді мысалы Мұхаммед жаңа пайғамбар келгенде, Мехди келгенде, мысалға Мехди дейді, қазақтар мәді деген оны. Келгенде мәді келгенде өзі жаңағыдай. Дінде өзгереді, біздің дініміз қазір мынау не дін ма? Уже қайталанады да уже мынау. Мына жерде біз тәңірлік дін бар ма? Біз тәңірлік дінге өту үшін біз Мұхаммедтің мазхабында болу керекпіз. Мұхаммедтің мазхабы деген біз бәрін ана тілімізде, әр ұлт өз ана тілінде сөйлеу керек дінде. Құранды да, намазды да ана тілінде сөйлеу керек. Түсіндің бе? Ұғыну керек ана тілінде. Ұғыну керек сен не айтып отырғаныңды. Араб тілінде оқысаң да намазды, бірақ сен ұғынуын өзің ұлтың деңгейінде болу керек қой. Ұлттың санасында болу керек. Енді адамның түсінігі бойынша мына жерде енді біз жаңағыдай нелердің неге кетейін тұрмыз ғой. Таңірліктен деген ол қазақша сөйлейтін дін. Түсіндің ба? Қазақша дін. Сол себептен мына жерде біз енді қазақ тіліне өтуіміз керек. Мына жерде жаңа өмірге өткен кездер, жаңа өмірде уже мешіт анамынау дегендер болмайды ондайлар. Өйткені ол жердің діні, мұсылманның қазақтың дінінде мешіт деген болмаған ғой. Бірінші нелерді оқысаң қазір, алғашқы ғасырда қазақтарда мешіт деген болмаған, сақ дейді ғой, сақ деп айтқан ғой. Тәңір. Өйткені мешітті тек пайғамбар ғана басқара алады. Пайғамбардан кейін амал жоқ адамдар мына мен өткеннен кейін пайғамбар жол салып кетеді ғой, просто жолды салып кетеді. Бірақ адамдар оны пайғамбар сияқты жүргізе алмайды оны. Дінді жаңа мешітте қазір мешітте енді мешіттің өзі басқарып отыр ғой қазір мешіт. Оларға қазір сен Мұхаммедтің кезіндегідей не жоқ. Бостандық ештеңе жоқ дінде. Діннің бәрі құпия түрінде ұстап отыр бәрін деп. Діннің адамдары сөйлейді, болды, басқа адамдарға сөйлеуге болмайды өйткені. Оның бәрі заңдылық, енді оған ренжуге болмайды енді. Оның бәрі осылай болу керек, мына тарих былай круг айналып тұру үшін. Солай болу керек, осы былай қарағанда.